Петропавлда жалған кәсіпорындар құрып, мемлекеттен заңсыз ақша өндіріп келген қылмыстық топ мүшелері сотталды. Қылмыскерлер коммерциялық ұйымдарға салықтан жалтаруға бірнеше жыл бойы көмектесіп келген. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылы топ серкесі Виктор Шиманский 10 миллион теңгені қолма-қол ақшаға айналдырмақ болғанда ұсталған еді. Сот оны 10 жылға соттаса, қалған 3 сыбайласы 8 жылға сотталды. Айта кетейік, қылмыстық топ мемлекетке 173 миллион теңге шығын келтірген.